Қазақстандағы президент институтының қалыптасуына арналған қор көрмелер ашылды. Мұндағы экспонаттар екі бөлімге топтастырылған. Алғашқысы құрмет белгісі аса таяқтар жиыны. Оларды шетелдік делегация өкілдерімен Қазақстан азаматтары ел басына сыйлыған. Әрбір асатаяқ қазақ халқының қолданбалық сәндік өнерінің ережесіне сай жасалған. Екінші топтамада оқу орындарының ел басыға сыйлаған мантиялары ұсынылды. Бұл Нұрсұлтан Назарбаевтың білім саласына бөліп отырған назары мен ықыласын әлемдік дәрежедегі университеттердің мойындағанын айғағы. Келушілер назарына Жапония, Корея, Қытай, Вьетнам, Канада, Ресей елдері оқу орындарының мантиялары ұсынылған. Біздің ойымызша осындай көрмелеріміз тек қана сол саяси жағынан ғана емес, біздің ой өрісімізді кеңейтіп, біраз сондай жаңадан, жаңа көзқараспен жаңа мағлұмат алуға болады. Бұл көрмеміз енді ұзақ мерзімде орналасатын болады. Осы жаздың аяғына дейін біздің келушілеріміз оны көруге болады.